таң сәріден жұмысына кіріскен жылу жүйесін ауыстырушылар аяқ астында апатқа тап болды. Оларды қатты жылдамдықпен келген BMW автокөлігі қағып кетеді. Көліктің рөлін егер алмаған жүргізуші қазылған шұңқырға түсіп кетеді. Осы сәтті ұтымды пайдаланған ол оқиға орнынан бой тасалап қашып үлгереді. Да, оның автокөлігінен газды тапанша алынған және де осы жол көлік оқиғасына байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 3 бабы бойынша қылмыс іс қозғалды. Оқиға орнында 21 жастағы жігіт мерт болды. Соққының қатты болғаны соншалық кранға жаншылып қалған. Оқиға орнында жедел жеткен дәрігерлер өміріне араша түсе алмады. Тағы 4 жәбірленуші ауруханаға шұғыл жеткізілген. Үшеуінің де жағдайы бүгін жақсарып, ауруханадан шығарылды. 78 жылға толған, ауыр қосарлаған жарақат алған, жабықтың бастың жабық ми жарақаты, мидың шайқалу диагнозы мен соғылу диагнозы, көкірек қуысының жабық жарақаты, бұғананың сынуы, іштің жабық жарақаты, бауырдың жыртылу диагнозы мен жедел операциялығы беріліп, жете отал жасалды, бауырдың лапаротомия, бауырдың жыртылған тілген. Қазіргі таңда науқас жансақтау бөлімінде. Қалалық жергілікті полиция қызметінің басшысы күдіктінің аты жөні мен суретін жариялады. Айтуынша, оқиға орнынан бой тасалаған жүргізуші небәрі 20 жаста. Есімі Исмаил Сүлейменов. Ресми түрде іздеу жариялап, бірге іздеуге үндеу тастады. Қандай да бір ақпарат болса, 102 немесе 8701 482 9979 телефондарына хабарласуды сұранды.